Дамеліға қатысты мынандай сұрағымыз бар. Мынандай бір құпиясы бар екен да, Дамелі өзінің фамилиясын айтпайды екен. Өбей, бұған дейін сенің нелерің әріптестерің болды, өзінің жасын айтпайтындар. Сіз фамилиясын айтпайтын пенде екенсіз, так? Неге? Ең басынан бастап, мен өз фамилиямды айтпайым. Негізі бас мақсатым, бірінші фамилиям, бірінші рет Forbes-та шығады деп. Өзіме мақсат қойдым. Сонымен Forbes бағдарламасына қош келдіңіздер. Forbes журналының телевизиялық нұсқасы. Сонымен хабар арнасы Forbes. Дамелия Sweet. А? Дамелия Sweet. Sweet. Дамелия Sweet. Sweet. Деген тәтті деген сөз. Мүмкін тәтті баева ма? Мен жақында ұрыс естіп алдым осыған қатысты. Оны айтып жіберейін бе сіздерге? Киномыз не жалпы? Киномыздың постерін шығарамыз. Постер шығарамын, сол кезде Дамелінің мен фамилиясын жазып қызық қойыппын ғой. Жақан аға деген сообщение келеді ғой. Мен ешқай жерде фамилиямды айтпайтынмын, мені Sweet деп жазып қой дейді. Мен айтамын, Sweet несі? Құрсын кәдімгі өзің қазақша мен білмеймін ғой. Forbes, Morbs қай жақтан білейік ғой, ондай бізде ондай мотивация қоймайсың ғой. Бұйырса киномыз шықса, бір тағы да бір жерден бір құрдасқа үй салып тастасақ, сол жерге бір мал алып алсақ деген біздің понятие сол ғой. Бір екі бие алып беш деп жүр бұл маған. Сол мен біздің Forbes сол ғой, қай жақтан мына ұзын ағаштан бір жер көріп келдім деп жүр ғой бұл. Ол жер позициясы ғой. Күшті мотивация ғой негізі, ойлашы. Мен бірінші рет Forbes-қа шығады деп. Бірақ енді қызым Forbes бағдарламасын айтуға болады деп ойлаймын. Иә. Сол енді дәл осы жерде айтпаймын деген кезде біздің телекөрімдер тфмая деп. Ой, солай болмайды енді. Бір фамилиядан ренжімеңіз. Не болды ал? Дәмелі Sweet. Мүмкін иә, Sweet-ке қатысы бар шығар мысалы. Жоқ, қатысы жоқ. Бір құрта сал сен сөйтіп сөйтіп құтыла салайын деп отырып қойдыңыз просто сөйтіп. Қарашы, қатысы бар. Бізге де бәрібір пайда дейінші әшейін бағдарлама үшін сұрап отырық. Қошеметтер.